Жамбыл облысындағы Ақтоған ауылында баспанасы жандарға үй салып беру игі дәстүрге айналған. Халқының ынтымағы жарасқан елді мекенде бүгінде осындай 7 отбасына жаңа үй салынды. Көпшілік негізінен әлеуметтік аз қамтылған көпбалалы отбасылар мен жалғыз бастаналарға қол ұшын береді. Ізгі шара жайында осы өңірдегі тілшіміз әңгімелейді. Гүлсім Жүндібаева осы ауылда 40 жылдан бері тұрып келеді. Екі ұл, екі қыз тәрбиелеп өсірген жалғыз бастана. Қазір баласы екеуі тұрады. Олы бірнеше жыл бұрын жол апатына ұшырап, арбаға таңылған екен. Аталарынан қалған ескі үйлерінің қабырғасы құлап, апатты жағдайға түскен. Шарасы жанды көрген ауылдастары бірігіп күш салып, үш бөлмелі үй тұрғызып берді. Ескі үй еді ғой. Оның үстіне бір стенасы құлап, содан ауылдың халықтары, малдай продуктыдай әкеп беріп, халықтың арқасы ел жұрттың. Рахметтен басқа айтарымыз жоқ. Рауан есімді мына жігітте осы ауылдың тұрғыны. Жастайынан еңбекқор әрі пысық болып өскен. Ата-анасының мүмкіндігі шектеулі болғандықтан үй тірлігін өз қолына алған. Ауыл тұрғындары кезінде бұл отбасына да көмек беріп, ақсақалдардың батасын алған. Көмекке салып, асарғын есеп осы үйді тұрғыздық. Ауылға үлкен рахмет. Міне осы үйді тұрғыздық. Қазір енді өзіміз кішігірім жұмысым істеп отырмын, суымды тартып, қоршауымды қойып. Ақтоған ауылында осы күнге дейін 7 үй асарлатып салыныпты. Игі бастамаға мектеп жасындағы балалардан бастап, барлық көршілер атсалысады. Бірі су тасып берсе, енді бірі сылақ жүргізіп, шатырын жабады. Ал құрылыс материалдарына кеткен қаржыны ауыл кәсіпкерлер мен жомарт жандар көтереді. Негізінен тұрмысы аз қамтылған жалғызілікті аналар, мысалы кенеттен 6 баласы бар, бір үй түгел өртеніп кетті мысалы. Сондықтан оны да қайта тұрғызып бердік. Алдағы уақытта бұл әлде жалғасын табады. Енді жоқ демеу керек, ел ішінде әйтеуір бір жарым болып қалады, сондай мүмкіндік болған жағдайда саламыз. Асарлатып үй салу сауап мол іс. Қолдан келсе жәрдем беріп, мұқтаж жандардың алғысын алу үлкен бақыт дейді жергілікті жұрт. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы, 24 KZ.